Барлықтарыңызға сәлем достар, қалайсыздар? Достар, сіздерді каналыма көргеніме өте қуаныштымын. Мені танымай жатқандар болатын болса, мен айтайын, осы каналдың есімін көптен бері жоқ болып кеттім. Барлықтарыңыз іздеп жатқан шығарсыздар. Әрине, мен подписчиктерім мені іздейді, оны білем. Мен кеткен кезде 800-дей ғана подписчик болатын. Ал қазір осы тұрғанда енді 1200-ден асты, яғни плюс 1200. Мен өте қуаныштымын, сіздерге сенемін. 2000-ға уже қазір жақын арада жеткізіп тастайтындарыңызға. Каналда біз интернетте ақша табу жолдарын, интернетте қалай ақша табуға болады, не жасау керек, ол үшін не жасамау керек, барлығын пошаговым, яғни бірінен соң бірі өзін түсіндіретін боламын мен. Достар, сіздерге айта кетейін, мен каналым неге жүргізбей кетті деп ойлап жатқан боларсыздар. Достар, оның өзінің себебі бар, себебі банальный, бір қатты емес. Оның себебі мен телефонымды жоғалтып алдым. Қызық күлкілі, енді бірақ грустно дейді, көңілім түсіреді. Жоғалтқанда ұрлатып алдым десем де болады. Енді ол өзімнің проблемам, сіздерге мен тек айта кетейін дегенім. Телефонымды жоғалтып алған себепті каналымды жүргізе алмай кеттім. Сондықтан да іздеп жатқан адамдар болатын болса, уайымдап сіздерге айта кетейін, уайымдамаңыздар, барлығы жақсы, аман есенмін, жақсы барлығы. Ал енді достар, сіздерге мен қорғау келмедім. Жаңадан сайттар, жаңадан мүмкіндіктер барлығымызға. Сондықтан бізбен бірге болыңыздар, алыстамаңыздар. Және достар, сіздерге бір айтып кететін жайт, бұл вообще осы сала, осы сайттар туралы, осы ақша табатын блогтар туралы сіздерге айта өтетінім, әр нәрсенің де өзінің уақыты болады, әр нәрсенің өзінің өмірі болады. Яғни бітетін болса өмірі, ол адам сияқты, ол адам өзі кететін жағына кетеді. Сол сияқты әр сайттың, әр ненің өзінің мерзімі, уақыты болады. Сондықтан да достар, кейбір сайттар жұмыс жасамай, немесе ақшаларыңыз алмай қалып жататын болсаңыздар, немесе тағы да сол сияқты келеңсіз жайттар болатын болса, достар, маған ренжімеңіздер, немесе өздеріңізді қинамай қойыңыздар. Ол енді солай, өзі табиғаттың заңда солай, ол өзі уақыты келген нәрсе өзі жоқ болады. Сонымен достар, түсінікті болды деген ойдамын. Ал енді біз өзіміздің әрине сайтымызға көшейік. Бұл сайттың аты Абалон. Қалай ақша табамыз, бұл сөзі не жайлы, не туралы барлығын сіздерге айтатын боламын. Сондықтан да алыстап кетпеңіздер. Достар, сіздерге айтайын, бірден көріп алып, бірден кетіп қалмаңыздар. Видеоны барынша соңына дейін көруге тырысыңыздар, себебі соңына дейін көрмесең, әрине өзіңе дұрыс болмайды. Өзің білмеген нәрсеңді дұрыс жасамау мүмкін. Артынан ақшаларыңыздан айырылып қаласыздар, немесе мүлде ақша таппай қаласыздар. Сондықтан достар, видеоны соңына дейін көруге тырысайық, содан кейін барып жасайық. Бұл сайт Абалон сайты. Бұл жерде қараңыздар, сіздерге бұл жерде, яғни сертификаты барлығы бар. Яғни бұл сайт жаңа сайт, және де бұл жерде біз инвестор боламыз, яғни біз ақша саламыз деген сөз ол. Бұл жерде енді ақша салымсыз емес, барлық сайттар ақша салымсыз болмайды. Сондықтан ренжімеңіздер, бірақ ақша салымсыз да, салымда да сайттар мен шығарып отыратын болам. Сондықтан егер ақша салымсыз сайттар керек болатын болса, менің группама, яғни телеграмдағы группама, каналыма өтіңіздер. Сол жақтарда өзі нелері болады, барлығы айтылады, барлық сайттар сол жерде болады. Болмаса каналымда шығатын болады, және де бар. Біздің көрсеткіштеріміз дейді 393.182 инвестор, яғни де 400 мыңдай адамдар уже бұл жерде жұмыс жасап жатыр. Яғни бұл сайт сенімді деген сөз, және де бір күніне 2,5 мыңдай уже адамдар келіп жатады, және де ақша салымы уже 74 мың, сонда 75 мың теңге, рубль теңгеміз салып жатыр дейді уже. Яғни бұл өте жақсы көрсеткіш біз үшін. Біз яғни қорықпай ақша сала аламыз. Сіздерге мен көрсетемін қазір өзімнің сайтымның, өзімнің кабинетіме кіріп, яғни ақша салған бұл жерге. Сондықтан да сол ақшаны сіздерге шығарып көрсететін болам. Достар, бұл жерде калькулятор бар, яғни сіздер бір күннің ішінде инвестиция жасауларыңызға болады. Яғни срокі бар өзінің, бір апта жасасаңыз болады, 2 апта, немесе 1 ай почти. Достар, бұл жерде қарасаңыздар, бір аптада сіз бонусы болады. Мысалы, бір аптаның ішінде бонус болады, бір күнде ондай бонус жоқ.
яғни бұл жерде бонус бар, проценті көптеу болады. Мысалы бір күнде тек қана 1-3 ғана процент болатын болса, бір аптада уже 10%, 2 аптада 20%, яғни бір айда уже 50%-ке дейін. Яғни сіз инвестор болатын болсаңыз, бұл жерде көпке дейін салсаңыз болады. Бірақ енді сіздерге мен айтайын, бір апта болмаса бір күн егер бастапқыға байқап көремін десеңіздер, солай салсаңыздар болады. Мысалы сіз 150 салдыңыз, 150 рубль немесе 1000 деп те, кәдімгі теңге деп те есептеңіздер. Мысалы бір күн салсаңыз, келесі 24 сағаттан кейін сіз 2000 рубль табасыз. Яғни бір күннің ішінде ешқандай да бонус жоқ, бірақ 2000 рубль үстін көресіз. Енді бұл бір күннің ішінде ол. Ал енді бір апта қалатын болсаңыз, сіз уже 15000 теңге. Енді рубль емес, теңгемен есептейтін болсақ, 15000 теңге, 150 мың үстіне 15000 көресіз. Салсаңыз, және де 150 мың теңгені сіздің өзіңізге келіп 170 мың теңге алатын боласыз. Яғни бұл жерде сіз ешқандай да желінбейсіз, әрине. Мысалы деп жатырмын, бұл одан ары түсіре алмадым просто. Не сбой болып тұр, негізі түсу керек қой. Немесе 14 күннің ішінде сіз 32 табасыз. Сол сияқты ғой, көріңіздер ғой, көтереді. Яғни ақша көтеріледі деген сөз. Яғни бұл жерде қараңыздар, документі бар компанияның. Бұл көп компаниялар немесе көп нелерде, сайттарда бұндай нелер жоқ, документтер. Бұл жерде барлығы заңды түрде, барлығы заңды болғандықтан біз қорықпай ақша сала береміз. Және де бұл жерде көптеген отзывтар бар. Әрі қарай оқысаңыздар болады. Енді бұл жерде просто өте көп та, бұл жерде барлығын сіздер өздеріңіз тауып аласыздар деген мен сенімдемін. Ал енді мен көп соза бермей сіздерге өзімнің немді көрсетейін. Егер де тағы көретін болсаңыздар, контакты, отзывтар қарайтын болсаңыздар, жұмыстарын болмаса компания туралы білгіңіз келсе, осы главный менюда барлығы бар. Ал достар, мен сіздерге өзімнің кабинетіме кіріп көрсетейін, личный кабинетіме выходта басамыз. Әрине сіздер регистрация жасай алады деген ойда. Достар, мен бірден көрсете берейін. Осы жерде капча болады, капчадан өтесіздер, ешқандай да қиындығы жоқ. Вайтиде басасыз. Неке біз сайтымызға кірдік. Бұл жерде Неге достар, біз сайтымызға кірдік. Бұл жерде барлығы осылай көрінеді. Сіздер достарыңызды адам шақыру арқылы да ақша тапсаңыздар болады. Бұл жерде партнерская программа деген бар. Яғни бұл жерде партнерлар болсаңыз болады. Егер сізде болмаса источниктарыңыз болса, сіздер шақыра аласыздар. Немесе өздеріңіз достарыңызға салсаңыздар болады. Бұл жерде барлығы толық айтылған. Қарасаңыздар болады. Барлығы айтылған. Сосын достар, бұл жерде ссылкасын копировать етіп, өздеріңіз достарыңызға болмаса басқа да жерлерге жасасаңыздар болады. Бірақ ВКонтактеге жібермей қойыңыздар. Комментарий, группа болмаса личкада, ол жақта сіздерді чсға салып тастайды, яғни блокқа салып тастайды. Айтып қойып отқаным бұл. Ал енді достар, мен сіздерге бұл жерде көрсетейін, ақша салу қалай керектігін. Ол үшін пополнить балансты басамыз, выбратты басамыз. Достар, бұл жерде платежный система өте көп. Kiwi кошелектеріңіз болса, комиссия бұл жерде барлығында дерлік 0. Банковский карточкалар болса, тек бұл жерде Kiwi'ден ғана пополнить етсеңіздер 100 рубль, қалғандарынан өте көп сіздер ақшаларыңыз жоқ деп ойлаймын. 50 мың рубль енді бұл өте көп. Бұл жерде тек сіздер Kiwi'ден ғана және де Payeer арқылы төлей аласыздар деп ойлаймын. Payeer'да да сондай 1000 рубльіңіз сіздер біздің ақшамен есептегенде почти 5000 теңгеден жоғары. Болмаса көптеген басқада нелер бар. Банковский карточка болмаса тағы да басқа кошелектер. Сіздерге айтайын, Payeer кошелек өте жақсы, мен өзім қолданам. Сіздерге соны рекомендовать етемін, өте оңай, тіркелу де.
Ал достар, мен сіздерге көрсетейін. Бұл жерде оңай пополнитті басамыз, осы жерде перейти к пополнению деген бар, және де тағы да әрман қарай өздеріңіз жасай алады деген ойдамын. Тағы да көрсететін боламын толық ақша салған кезде, ол кезде де. Ал біз сіздерге мен қазір ақша шығарып көрсетемін. Салған кезде де сіздерге оны көрсетемін. Менде бірақ қазір кивиде жоқ, сондықтан кивиде сала алмаймын. Өздеріңіз сала аласыз деген ойдамын. Сіздер өздеріңіз бұл жағымен өздеріңіз жасай аласыздар деген ойдамын. Достар, сіздерге мен историямды көрсетейін. Историямды қарасаңыздар, мен шынымен де ақша салдым. 1000 рубль салдым. Достар, бұл өте көп ақша. Пайерден салдым. 5000 теңгеде. Енді қарасаңыздар, 21 январда платежная система Payer статус сосислен, яғни ақша келген. Енді мен депозиттерімді қарасаңыздар, списогын көрсетейін. Уже мен аяқталды. Менде осы тұрғанда 1018. Мен бір-ақ күнге алдым. Ертең бірақ тағы да алар. Қараңыздар, мінекей. Статус совершен. 13 рубль мен үстінен көргенмін. 1000 рубль салдым. 13 рубль көрдім үстінен. Достар, өте жақсы. Яғни ақшаны қазір сіздерге көздеріңізше шығарып көрсететін болам. Қараңыздар. Яғни бұл жерде вывести средства кіреміз. Создать заявку. Мен өзім бірінші рет шығарайын деп отырмын, сондықтан көрейікші. Басқа карталарға, мысалы, бұларға да мысалы 100 теңгеден 100 рубльден шығарады екен. Мен Payer-ға шығаратын болам. Как обычно. Қараңыздар, ол жерде барлығы жазылған. Яғни 1018-дің барлығын мен шығаратын болам. Сіздерге көрсетейін. Payer-ды жазсаңыздар өзі сақталып қалады. Ол өте оңай. Ешқандай қиындығы жоқ. 1018 рубль мен вывести басам неке. Заявка успешно создана. Внимание, время обработки заявки может занимать до 24 часов. 24 часов. Я, мен орысша мағынан бермеңіздер. Яғни 24 сағат, яғни бір күн уақыт алу мүмкін. Сондықтан достар, сіздерге келесіде мен осы ақша түссе егерде, түседі ғой міндетті түрде. Бір күннің ішінде. Қашан болсын, енді ол жағын мен білмеймін. Сондықтан достар, түскен уақытында тағы да видео шығатын болады. Толығырақ осы жайлы. Сол кезде сіздерге мен көрсететін болам барлығын. Окей. Окейді бастық. Историяға кірсек, мысалы, ол тұрама. Я, мне заявка тұр. Обработки дейді. Яғни обработать етіп жатыр. Әзір шығат деген ойда емеспін. Бір 5 сағат болсын, 1 сағаттың ішінде шығама, ол жағын мен білмеймін достар. Бірақ 24 сағаттың ішінде шығатыны анық. Сондықтан достар, қараңыздар, бұл сайт, сенім сайт, отзывтарын оқыңыздар. Мен ақша таптым, енді сіздерге шығарып көрсеттім. Әзір енді түскен жоқ, бірақ түсетіні әрине белгілі. Сіздерге мен бұның бәрін әйтпесе мен ақымақ емеспін ғой. 1000 рублімді, 5000 теңгемді қайдағы дұрыс емес левый сайтқа салатын. Сондықтан достар, сенімді сайт болғасын сіздерге айтып жатырмын. Сайтқа тіркеліңіздер, сайтқа кіріңіздер, яғни тіркеліңіз. Мен каналыма тіркеліңіздер. Сайт описанияда болады, ссылкасы сол жақтан өтіп тіркеліңіздер. Сол сайтқа өте оңай регистрация жасау. Және де достар, менімен бірге осылай ақша табыңыздар. Енді күнде видео шығып тұратын болады, енді күнде болғанда жиі шығып тұратын болады. Сондықтан достар, сіздерден мен бұрынғы как старые добрые времена дейді ғой, бұрынғы өзіміздің уақыттағыдай лайк, әрине подписка және сіздердің қолдауларыңызды күтетін болам. Және достар, аман сау болыңыздар. Жақсы. Тіркеліп кетіңіздер достар каналға.